Мемлекеттік сатып алудың негізгі мақсаты процестің ашықтығын және бюджет қаражатының тиімді пайдалануын қамтамасыз ету. Бұл мақсатта Жамбыл облысында жүйелі жұмыстар атқарылып келеді. Мәселен, жыл басынан бері мемлекеттік сатып алулардан 2,7 миллиард теңге үнемделген. Бұл туралы тиісті басқарма басшысы бүгін өткен брифингте мәлімдеді. Егер де сатып алушының сомасы 40 мың айлық есептік көрсеткіштен асатын болса, сатып алуды ұйымдастыру облыс бойынша бірыңғай ұйымдастырушыларға, ал 4 мың айлық есептік көрсеткіштен асатын жағдайда аудандық бірыңғай ұйымдастырушыларына жүктеледі. Жамбыл облысы бойынша сатып алудың бірыңғай ұйымдастырушысы болып мемлекеттік сатып алу басқармасы тағайындалған. Өңірде биыл жалпы сомасы 56 миллиард теңгеге 383 лот өткізу жоспарланған. Оның ішінде мемлекеттік сатып алу басқармасы мен 54,16 миллиард теңгеге 248 лот өткізу көзделсе, қазіргі таңда 33,7 миллиард теңгеге 144 лоттың қорытындылары жарияланып, 30,9 миллиард теңгеге келісім шарттар жасалған. Өткізілген сатып алулар бойынша 78 мердігер анықталған. Атап айтсақ, Жамбыл облысынан 61, ал басқа өңірлерден 17 мердігер тіркелген. Аудандық бірыңғай ұйымдастырушыларға келетін болсақ, жылдың басынан жалпы алғанда 1,4 миллиард теңгеге 135 лот бойынша сатып алулар өткізіліп, 1,2 миллиард теңгеге келісім шарттар жасалған. Басқармамен сатып алуларды ұйымдастыру кезінде кейбір мәселелер туындайды. Атап айтқанда, сатып алулардың өткізу уақыты 2 ай мерзіміне дейін созылады.